Құрметті көрермендер, бүгін бізде Балдәуреннің төртінші ауысымының бірінші күні. Қазір біз бірінші топтың ұйымдастырушы ұстазы болғаннан кейін бірінші топтың демалушылар. Айсон ағай, осы төртінші ауысым балдары қалай? Төртінші ауысымның балалары Айса өзінің жақсы, балдарын бірақ қорғап қалады, болмайды ғой бұл. Ана қатты балдары алдыңғы ауысымның балдары сияқты өте жақсы деп айта алмаймын, бірақ жақсы. Алдағы уақытта енді белсенділіктері бәрі көрінетін шығар. Өздерін көрсете жатар, иә. Иә, алдағы Жалпы осындай болып жатыр. Қазір енді балалардан сұхбат алатын боламыз. Көңіл күйлері қалай екен, не үшін олар үйтіп жүр? Көрермендер, Асыл, қалай жағдай? Бұл Асыл бізде повторник болып келіп отыр. Жалпы алдын демалдың ғой сен бір отрядта. Осы отрядындағы екеуінің разницасы қалай? Ана алдыңғы отрядына мықты ма или осы отряд мықты ма? Осы жоқ, алдыңғы отряд мықты. Иә, өйткені сендер кеше ғана келдіңдер ғой, мына отряд әлі ашылмай жатыр ма? Иә, әлі, өйткені жарысқа қатыспадық. Енді көрсетеді алдағы уақытта, иә. Қай топсың? Восьмой. Восьмой. Восьмой дейді. Көреміз восьмойда қаншалықты мықты екендерін. Сәлем, достар! Біз бүгін Балдәурендеміз. Айып етпеңіздер, достар. Арасында осындай менің отрядымда балдар болады. Иә, кішкене. Сәлем, достар! О, встречный. Сені іздеп жүр ғой, ағай. Ағай сені іздеп жүр ғой. Мен түсірейін ба? Бізде, иә. Атмосфера. Ей, Ей. я қарап тұр. Ей, күшті болды. Все, өшір. Сәлем, достар, домалақ. Ой, нормально түсіндер, хотя бы түсіңдер де енді. Қош, саған бердім. Отмороз. Сен телефонмен точно түсіріп шығамын, иә? Яма? Яма деймін. Мақұл, түсіріп да. Айып етпеңіздер, құрметті достар, енді бірінші топ болғаннан кейін осылай олар телефонда алып бытшын шығарып түсіреді. А? Келіншегіңіз қалай? Келіншегім жақсы ғой? Үйге салып қойшы. Иә. Әзірге осы, құрметті достар, кешке бүгін бізде, білесіздер, танысу кеші кереметтей етіп өтетін болады. Бізбен бірге болыңыздар.